Павлодар облысы алпауыт ірі өндіріс ошақтарымен ғана емес, көз тартар тамаша табиғатымен, қазақ ғылымы мен мәдениетінің дамуына өлшеусіз үлес қосқан асыл перзенттерімен де танымал. Тәуелсіздіктің 25 жылдығын индустриалдық өңір толағай табыстармен қарсы алып отыр. Бір ғана мысал, мына біз тұрған Усолка ықшам ауданының іргесі еліміз егемендік алған алғашқы жылдарда қалана бастаған. Усолка облыс орталығына кейін қосылған ықшам аудан. Қалаумағын кеңейту мәселесі туындағанда құрылыс жүргізуге өзен бойы таңдалыпты. 25 жылда 40-қа жуық көп қабатты үй бой көтерді. Қазір 10 мыңдай тұрғыны бар. Назарбаев зияткерлік мектебі, кардиологиялық орталық, балабақша, ойын сауық орындары осы ауданда орналасқан. Былтыр шаңғы роллерлік трасса пайдалануға берілді. Жаңа ауданның құрылысына атсалысқандардың бірі Қазбек Омаров. Зейнеткер құрылыс жүргізудің оңайға түспегенін айтады. Өйткені Ертіс өзенін тасығанда сай сала суға толатын. Тоған көлдердің орнын тегістейтін құм өзен түбінен алынған. Бұл жұмыс 5 жылға созылыпты. Жаңа ықшам ауданда құрылыс әлі де жалғасып жатыр. Мен осы Павлодарда өзі туып өскен жерім, оқуды осы Павлодарда бітірдім. Баяғыдағы Павлодарды еске алғанда малды бағатынбыз ана Абай көшесінің ар жағында. Мал бағатынымызда. Қазір мені қарап тұрсаңыз, дөп-дөкі қала салынды ғой. Сол қаланың бір бұрышы осы Усолка. Усолкаға қарасам, мен көңілім тоят кенесін. Мына сондай әдемі жер. Ал халық арасында алюминстрой аталып кеткен ескі ауданды жаңарту ісі 2013 жылы қолға алынды. Сонау 50-ші жылдары зауыт еңбеккерлері үшін уақытша салынған екі қабат үйлер сүріліп, орнына көп қабатты жаңа үйлер салынып жатыр. Сарыарқа деген атауға ие болған жаңа аудандағы алғашқы үйлер пайдалануға берілді. Строительство этого дома было непростое. Бұл үйдің құрылысы аяқталғанын ұзақ күттік. Бүгін міне көптен күткен баспанаға қол жеткізіп жатырсыздар. Бірінші қабатында техникалық мектеп орналасқан. Елбасы Павлодарға сапары барысында осы мектепке келген болатын. Үйдің құрылысына қосқан үлестеріңіз үшін баршаңызға алғысымды білдіремін. Қоныстарыңыз құтты болсын. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында тағы екі қолданысқа енеді. Жоба жүзеге асатын болса, 2020 жылы бұл аудан адам танымастай өзгереді. Ұзын саны 40 көп қабатты үй бой көтереді. Құрылыстың жаппай қарқын алуы Павлодардың үй құрылысы комбинатына тың серпін берді. Фин технологиясымен жұмыс істейтін жаңа кәсіпорын биік үйлерді қысқа мерзімде салып бітіреді. 8 панелей в день мы изготавливаем. Біз күніне 8 панель дайындаймыз. Бір айда 2 подъезді 9 қабатты үйдің іргесін қалап шығатын панельдерді жасай аламыз. Бірегей технологиямен салынған үйлердің сапасы өте жоғары. Индустриалды өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына өндіріс ошақтары сүбелі үлес қосып отыр. Кәсіпорындар еңбеккерлерін баспанамен қамту саясатын сәтті жүзеге асырып келеді. Бұрын бір жылда 30 мың шаршы метр үй пайдалануға берілетін, ал 2016 жылдың жоспарында бұл көрсеткіш 130 мың шаршы метрге жеткен. Жекеменшік тұрғын үй құрылысының артуы халықтың өмір сүру деңгейінің жақсарғанын айшықтаса керек. Өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында Ертіс өңірінде бір жылда 150 мың шаршы метр баспана тапсыру көзделген. Келешекте достық атты тағы бір ауданның құрылысы басталады. Жаңа жоба 9-12 және 16 қабатты үйлерден тұрады. Оған сәйкес әлеуметтік мәдени нысандар қоса салынады. Екі балабақша, емхана, 1200 орындық мектеп бой көтереді. Сонымен қатар заманауи спорт нысандары мен балалар алаңдары да қарастырылған. Біз осы ықшам ауданда шамамен 4000 пәтер саламыз деп жоспарлап отырмыз. Бұл дегеніміз 200 мың шаршы метр тұрғын үй. Тәуелсіздік алған 25 жылда өңірдегі өндіріс көлемі 13,3 миллион теңгеден 1 триллион теңгеге жеткен. Соңғы 5 жылдықта 70-ке жуық жаңа зауыт пен кәсіпорын іске қосылды. Олардың құрылысына салынған инвестиция 274 миллиард теңгеден асты. Облыста өнімнің жаңа 60 түрі шығарыла бастады. Индустрияландыру картасы аясында 5,5 мың адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Елімізде өндірілетін алюминий, глинозем, каустик содасының 100%, көмір және ашық түсті бензин түрлерінің 60%, электр қуатының 50% Ертіс өңіріне тиесілі. Табиғи ресурстарға бай өлкеде өнеркәсіптік кәсіпорындар саны 800-ден асты. 2007 жылы елбасының қатысуымен Павлодарда Қазақстан электролиз зауыты ашылды. Алпауыт өндіріс ошағы жылына 250 мың тонна алюминий шығарады.
Облыста жүзеге асқан тағы бір ірі жоба Бозшакөл тау-кен байыту комбинаты. Жылына 100 мың тоннаға дейін мыс қоспасын шығарады. Комбинат қойнауы кенге толы екібастұз аумағында бой көтерген. Жылдық қуаттылығы 30 миллион тонна пайдалы қазбаларды құрайды. Барлау жұмыстары мұнда 1 миллиард тоннадан асатын мыстың қоры барын анықтаған. Тәуелсіздік жылдары облыстың инвестициялық саясаты 30 есеге артты. Металлургия, алюминий, мұнай-химия, теміржол кластеры пайда болды. Неғұрлым ірі жобалар Бозшакөл кен байыту кешені және қыздырылған мұнай қоқысының өндіретін ОПНК ПВ. 2017-2019 жылдарға бізде 20 жоба бар, инвестиция көлемі шамамен 380 миллиард тенге және 4300-ден астам жұмыс орны құрылады. Өңірде мемлекеттік бағдарламалардан бөлек өндіріс ошақтарының қаржылай қолдауымен әлеуметтік нысандар көптеп салынды. Денсаулық сақтау саласы мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде аймаққа инвесторлар тарту жұмысын жүйелі түрде жүргізіп келеді. Солардың ішіндегі ең табысты жобаның бірі нефрологиялық орталық. Нефрология және ферентотерапия орталығы осыдан бір жыл бұрын ашылды. Мұнда бүйрек ауруына шалдыққан науқастарға жан-жақты көмек көрсетіледі. Жылына 48 мыңдай ем-дом жасалып, 150 мың адамға кеңес беріледі. Бүгінде бұл орталық еліміз бойынша қан тазарту тиімділігін арттыруға бағытталған бірегей емдеу мекемелерінің қатарында тұр. Тәуелсіздік жылдары өңірде 49 мектеп, 10 балабақша және 367 шағын орталық ашылған. 23 жаңа медициналық нысан пайдалануға берілді. Бұлардың қатарында перинаталдық орталықтың корпусы да бар. Статистикаға сүйенсек, өңірдегі туберкулезбен ауырған науқастар саны 16%-ға қысқарған. Ал соңғы 6 жылда халықтың өмір сүру ұзақтығы 3,5 жылға артыпты. Павлодардың дәрігерлері инновацияға негізделген тың тәсілдерді игерді. 2015 жылы жасалған 2600 кардиологиялық операцияның тең жартысы жүректің ашық операциясы. Онкология саласындағы скринингтік бағдарламалар оң нәтижесін берген. В области существует 6 программ. Қазір 6 скринингтік бағдарлама жұмыс істейді. Ол ересек адамдар арасында сырқат белгілерін ерте кезеңде анықтауға мүмкіндік береді. Осы бағдарлама аясында соңғы 8 жылда біз ашішек пен тоқішектің қатерлі ісігін 19,16%, тігішек, өкпе және сүт бездері рагын 22%-ға төмендетуге қол жеткіздік. Индустриалдық өңір ауыл шаруашылығында өндіріспен қатар өркендетіп келеді. Соңғы 25 жылда ішкі жалпы өнім көлемі 182 есеге өскен. Аймақтың экспорттық әлеуетімен бәсекеге қабілетті кәсіпорындар қатар артты. Павлодардың ауыл шаруашылығы кешендері соңғы 3 жылда 90 мың тонна ет өндірген. Асыл тұқымды мал басы көбейіп, инвестициялық жобалар қолға алынды. Мал бордақылау алаңдары, тауарлы сүт фермалары пайда болды. Соның бірі Ақсудың ауылдық округіне қарасты Үштерек ауылындағы шаруашылық. 600 басқа арналған кешенді іске қосуға 1 миллиард 200 миллион теңге инвестиция жұмсалып, симменталь тұқымды сүтті сиырлар Германиядан жеткізілді. Благодаря имеющимся пользованию предприятий земельными участками. Қолда бар суармалы жер алқаптарын пайдалана отырып, мал азығының 90%-ын өзіміз даярлаймыз. Осының арқасында алынатын өнімнің өзіндік құны анағұрлым арзанға түседі. Жалпы сүт бағытындағы малдың жем шөбінің сапалы болуына баса мән береміз. Павлодар облысында су қорын ұтымды пайдаланған шаруашылықтар астатөк өнім жинайды. 2013 жылдан бері 24 мың гектар суармалы егіс алқаптары қалпына келтірілген. Келешекте бұл көрсеткіш 52 мың гектарға ұлғаяды. Ертіс өңірінің диқандары 500 мың гектар алқапқа дән себеді. Жер өңдеудің озық технологияларын қолданысқа енгізген. Тәуелсіздік жылдары Павлодар облысында астық сақтайтын барлық элеваторлар қалпына келтірілді. Сыйымдылығы 30 мың тонна болатын мына жаңа заманауи кешен іске қосылды. Элеватор астықпен қатар майлы дақылдарды да қабылдайды. Кептіріліп өңделген өнім осы жерден нарыққа жол тартады. Биыл Павлодардың бидайына алғаш рет Қытай елінің кәсіпкерлері қызығушылық танытты. Тоқтала кететін тағы бір жетістік өңірдің агроөнеркәсіптік әлеуетінің артуы. Бүгінде павлодарлықтар тұтынатын өнімнің 70-80%-ын жергілікті тауар өндірушілер шығарады. Павлодар облысы туристік әлеуеті жоғары аймақ. Баянауылдың көркем табиғатын тамашалауға жаз маусымында 150 мыңдай адам келеді. Ұлттық мемлекеттік табиғи паркі өткен жылы 13 туристік маршрут енгізді. Жасыбай көлінің жағасында бұрын-соңды болмаған жоғары комфортты қонақ үйлер, коттедж үлгісіндегі демалыс кешендері салынып жатыр. Аудан орталығында шағын ұшақ қонатын аэродромның құрылысы басталды. Инвесторлар 19 орындық ұшақ алып, Новосібір, Астана, Қарағанды, Павлодар бойынша әуе бағытын ашуды жоспарлап отыр. 25 жылда 100 жылға татитын істер атқарылды. Бұл осы жылдың күзінде Павлодар облысында болып, жасампаз істерге куә болған елбасының берген бағасы.